Ұлы жеңістің 75 жылдығына орай ержүрек батырларымызды ұлықтау мақсатында Хабар агенттігі ұйымдастырған жеңіске құрмет шарасы оңтүстік Қазақстан облысында да іске асуда. Өңірдегі тілшілеріміз Астанадан жеткен арнайы сыйда Сталинград үшін болған шайқасқа қатысқан қазығұрттық қарт жауынгер Әкімбай Жұмабаевқа табыстап, ардагердің қуанышына ортақтасып, ақ батасын алып қайтты. Әкімбай аты біздің түсіру тобымызды отбасымен құшақ жая қарсы алып, өсіп өнген әулет екен. 90-ның төріне шыққан қарт жауынгер әлі де тың. Тіпті Хабар агенттігінің құттықтау хатын көзілдіріксіз оқып шықты. Ұлы жеңістің 70 жылдығына шын жүректен құттықтаймыз. Сізге танысқан ерлігіңіз, қайраттылығыңыз және батылдығыңыз алдыңа басымызды иеміз дейді. Қария 1942 жылы 19 жасында өз еркімен егін даласынан майданға аттаныпты. Башқұр елінде дайындықтан өткен жас жауынгер Сталинград қаласын жаудан қорғауға қатысыпты. Онда барлаушылар тобында болған. Талай рет мұз жастанып жүріп, қарулас достарымен бірге жау шебінен маңызды ақпараттар жеткізіп отырған. Бір қөтіп әнерге түшеді, бір қөтіп әнерге түшеді, бір қөтіп артымызға түшеді. Бізді де атып жатыр. Оған тимейтінін білмеймін. Мына соған барып Сталинградқа барғанша біз енді ойладық, осы болғының суынан ағып өлсек керек қой. Бізде енді өмір болмаса керек дейміз. Жас барлаушы 43 жылы кескілескен ұрыстардың бірінде аяғынан жараланып, елге оралады. Содан бастап, зейнеткерлікке шыққанға дейін ауыл шаруашылық саласын өркендетуге бар күш жігерін жұмсады. Қайнаған еңбектің ортасында жүріп, өмірлік жарын тапты. Шырайкүл апа екеуі 60 жылдық ғұмырларында бір-біріне сүйеу бола білді. 4 ұл мен 2 қыздан қазір 22 немере, 26 шөбере сүйіп отырған бақытты жандар. Жамандық көргенім жоқ, бәрі жақсы жайында. Қарным ашқан жоқ, үстім жыртылған жоқ. Мына ұл қыздарым бәрі азамат, бәрін үйлендіріп, жайландырып, мына небере шөберелерім отыр алдымда. Со шалдың арқасы. Біз құттықтай барғанымызда Әкімбай ақсақалдың үйінде қос-қостан қуаныш болып жатыр екен. Ардагерге жеңістің 70 жылдығына арналған мерекелік медаль табысталып, Қазығұрт ауданының құрметті азаматы деген атақ берілді. Жеңістің 70 жылдық қарсаңында аталар басым дейдім баршаңызға. Ұлы жеңіс батырларын ұлықтаған ескерткіш Тұрқайқалаға барсаңыз да, аталарым бейбіт өмір сыйлаған баршамызға. Елдің атынан, ұрпақтарыңыздан мың рахмет сіздерге ата. Бәрекелді. Рахмет айналайын. Қанат Жүнісбек, Ерболат Әбішев, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан облысынан.